Президент жолдауындағы негізгі бағыттардың бірі азаматтардың әлеуметтік әл-ауқатын арттыру. Мемлекет басшысы ең алдымен тұрғын үй алу жолдарын жеңілдету қажеттігін айтты. Осы мақсатта биылдан баста 5-10-20 бағдарламасы қолға алынып, ел қазынасынан 390 миллиард теңге бөлінген. Қасым Жомарт Тоқаев қаражат тек құрылысқа ғана емес, жолдау ақысын субсидиялауға да бағытталу керектігін мәлімдеді. Ал келесі жылдан бастап 700 мың отандасымыз бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаржының бір бөлігін тұрғын үй сатып алуға жұмсай алады. Бүгінде Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі екі бірдей бағдарламаны жүзеге асырып жатыр. Биыл нұрлы жер және бақытты отбасы жобаларының арқасында 274 солтүстік қазақстандық баспаналы болған. Жергілікті қаржы саласының өкілдері президенттің ауыл еңбеккерлерін жалдау ақысын субсидиялау арқылы баспанамен қамту туралы бастамасын құптап отыр. Ауыл тұрғандарға жұмыс берушілер арқылы арендный үй берілетін болады. Сондықтан бұл мәселеде бізді қуантып отыр. Ауыл тұрғындарымыз біздің аймақта өте көп.